Ермекқызы Аяру, бизнес академия Дара мектеп лицейінің екінші сынып оқушысы. Абай атамыздың «Ғылым таппай мақтанба» өлеңін назарларыңызға ұсынамын. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ, бес дұшпанды білсеңіз. Талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Жамандық көрсең, нәфрәт тілі, суытып оны тыйсаңыз. Жақсылық көрсең, ғибрат тілі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз? Дүние де өзі, мал да өзі, ғалымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз.